Мәскеудегі су тасқына 20 адамның өмірін қиды. Табиғи апаттан шамамен 80 мың тұрғын зардап шеккен. Елдің 22 ауданында 800-ден астам тұрғын үй мен 14 мыңнан аса құрылыс нысандары су астында қалды. Жүздеген отбасы баспанасыз отыр. Өзендер арнасынан тасып аймақтағы 12 көпір жарамсыз болып қалды. Қазір құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Мамандар зардап шеккендерге тек 250 тонна гуманитарлық көмек жеткізіп үлгерді. Жергілікті билік апаттан келген шығынды есептеуде. Айта кетейік, Перуде әдетте жауын-шашын маусымы қазан айынан наурызға дейін жалғасады.